Даяштардың жұмысына талап күшейді. Енді олар қызмет көрсету орнында бетпердеден бөлек қосымша қорғаныш экранын киюге міндетті. Ал бұл ережені сақтамағандар айыппұл төлейді. Бұл әлеуметтік дамхана, мұнда ерекше жандар жұмыс істейді. Тамақтану орнында 4 даяшы қызмет көрсетеді. Мемлекеттік санитарлық дәрігердің жаңа қаулысына сәйкес, енді олар қонақтарға қызмет көрсету барысында бетпердеден бөлек қорғаныш экрандарын киюге мәжбүр. Вас и, честно говоря, удивляюсь, каким образом... Менің ойымша бұл талап қисынсыз. Біздің қызметкерлер орташа есеппен 8 сағат жұмыс істейді. Олардың қорғаныш экранымен жұмыс істеп жатқанын елестете алмаймын. Өйткені біздің дәмхана әлеуметтік. Олардың көпшілігі естімейді. Сондықтан қызмет көрсетуге кедергі болады. Кәсіпкер жаңа мұндай ереже туралы бірінші рет естуім дейді. Бұған дейін ешкім ескертпеген. Вы знаете об этом, я только узнаю от вас. Мен бұл туралы енді естіп тұрмын. Шынымды айтсам, мұндай шешімнің қалай қабылданғанын түсінбедім. Бірінші кезекте жаңа талаптарды қоғамдық тамақтану орындарымен ақылдасып түсіндіру керек еді. Динара Сағатова 2 жылдан бері даяшы болып жұмыс істейді. Бірақ карантинге байланысты жұмыс тәртібіне біраз өзгерсенген. Қазір бетперде киіп, қолғаппен жүреді. Мейрамхана қызметкерлері әрбір 2 сағат сайын бетпердені ауыстырып отыруға міндетті. Себебі тұтынушылар мен әріптестерінің денсаулығы бірінші орында дейді. Жаңа санитарлық нормалармен таныстым. Біздің осы официанттар болашақта қорғаныс экрандарды киеді деген мәлімдеме шықты. Мен ойлаймын, бірінші күндері, бірінші айлары мүмкін бізге ыңғайлы болмайтын шығар, бірақ біздің қонақтарымыздың денсаулығы өте маңызды. Рестораторлардың да пікірі осыған саят. Клуб өкілдерінің айтуынша, заң бұзған үшін айыппұл мөлшері 230 айлық есептік көрсеткіш, яғни 638 мың теңге. Бұл талапты түсінбедік. Дәрігерлердің індетке қарсы арнайы киім киетіні түсінікті. Бірақ олар ыстық тамақ не болмаса су тасымайды ғой. Бұрын мейрамханалардан кісі аяғы арылмаса, қазір азайған. 30 адамнан артық қабылдамайды. Қонақтардың денсаулығы ғой, сондықтан қойылған талаптар бойынша біз сақтауға тырысамыз барлықтар. Ішкі ресторанның жалпы орындығы 90 орындық болғанымен біз 30 адам қысқарттық. Мысалы 60 орындықты алып тастадық. Қанша дегенмен қазір дәмхана, мейрамханалар жұмыс істеп тұр. Қоғамдық орын болғандықтан оларға талап та қатал. Соның бірі енді даяшылар тәртіпке бағынып қорғаныш экранын киіп жүруге міндетті. Сақтықта қорлық жоқ. Нәргізбек Мағанбетова, Марати Хабаев, Хабар 24.